Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге имбир шайының жасалуын көрсететін боламын. Бұл шай адам ағзасына өте пайдалы. Егер де сіздерге салқын тиген болса, немесе суықтап қалған болсаңыздар, денеңіз тонып қалған болса, осы шайды жасап ішсеңіздер болады. Бұл шайды дайындау үшін лимон, имбир және мед қажет болады. Лимонымызды жіңішке етіп тілімдерге кесіп аламыз. Өздеріңіз білесіздер, домалақ қылып кесесіздер ма, төрт бұрышты қылып кесесіздер ма, ешқандай кесуінде ерекшелік жоқ. Өзіңізге қалай ыңғайлы солай кессеңіздер болады. Және кішкене ғана имбир қосамыз. Бұл шайды ішкеннен кейін сіздің денеңіз қызады, теріңіз шығады. Сол себепті бұл шайды үйде ішу керек. Және бұл шайды ішіп болғаннан кейін 2 сағат далаға шықпай үйде болғандарыңыз дұрыс. Имбиріміздің шырыны жақсы шығуы үшін осылай үккіштің кішкентай көздерімен имбирімізді өткізетін боламыз. Және бұл шайды егер сіздерде температура болып көтеріліп жатсаңыздар, бұл шайды сіздерге ішуге болмайды. Температураларыңыз түскен кезде ғана осы шайды демдеп ішсеңіздер болады. Барлығын ыдысымызға салып аламыз шайнегімізге. Және үстіне бал қосамыз. Мен 3 қасық бал қостым. Үстіне қара шай қосатын боламын. Егер сіздерде көк шай болатын болса, көк шай қоссаңыздар болады. Түймедақ шайын қоссаңыздар да болады. Кез келген шайды қосып демдей берсеңіздер болады. Мінекей өздеріңіз байқап тұрғандай, менің шай қасығым кішкентай. Сондықтан мен 2 қасық салдым. Егер сіздердің шай қасықтарыңыз үлкен болса, 1 қасық жеткілікті болады. Құрметті достар, егер де менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде каналыма тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Қазақша каналдың дамуына өзіңіздің үлесіңізді қоса отырыңыз. Тұндырып қою үшін 5-6 минутқа қоясыздар. Мінекей 5-6 минут өтті. Осыдан кейін жақсылап қасықпен бір араластырып жіберіңіздер, себебі астындағы балдарымыз араласуы керек. Мінекей осымен біздің шайымыз дайын болды. Түсі сап-сары, әп-әдемі болып шығады және иісі жағымды иіс болып шығатын болады. Ішіп көріңіздер. Егер сіздерге имбирдің қышқылдылығы басым болса, тағы да мед салыңыздар. Осымен біздің шайымыз дайын болды. Жасап көріңіздер. Өте оңай жасалуы және салқын тиген кезде міндетті түрде осы шаймен емделуге кеңес беремін. Ас болсын.